Сіздер бірінші орын аласыздар деп ойлаймын. Енді көп күшті комментарийлер жазып, пиар жасап жатқандарды мен бірінші орынға қоямын обязательно. Маған күшті комментарий жазатындарға, пиар жасап, күшті комментарий жазғандар бірінші орынға. Енді сендер солай жасаңдар, сонда сендерді бірінші орынға қоятын боламын, достар. Ешқандай мұңаймаңдар, бәрі алда. Тағы да конкурс болады, мега конкурс болады. Жоқ, достар, мега конкурс өткізбей ақ қояйын, өйткені сіздер маған ақша жібере алмайсыздар. Ақшамен мега конкурс білетін шығарсыздар, сосын менен де ақша жетпейді. Сондықтан кәдімгі конкурс жасай беремін. Ал енді конкурсқа қатысқандарыңа рахмет. Пока, пока. Бүгін сіздермен бірге алдында конкурс болды, соған қатысты біз орындарды айтатын боламыз. Бұл да 4 5 қосып кеттік, өйткені маған ұнайтын каналдар ғой осылардың барлығы. Бірінші орын Қаржау Бейбарыс. Қаржау Бейбарыс, ол маған пиар жасайын деп жатыр, ол жақында маған пиар жасайды. Ал екінші орын блогер Алихан, ол маған күшті күшті комментарийлер жазады, сосын оны екінші орынға қойдым. Келесі үшінші орын Пазл Пазл каналы. Пазл Пазл каналы маған стримге пиар жасаған болатын. Тағы да пиар жасаса дедім, бірақ стримге екі адам қосылды ма, бір адам, иә, екі адам қосылған стрим жасағасын, сосын тағы да үш адам қосылды менің. Ал төртінші орын King of World, World Жандос. Ал достар, осы бала маған топ комментарий жазған болатын. Сосын тағы біреу комментарий ара, ол күнде комментарий жазып тұрады маған, сондықтан не істеп, оны төртінші орынға қойдым. Ал бесінші орын бізде Аян Kz. Ол өйткені менің видеомды соңғы көрді, мен қатысамын деп жазып жіберген болатын. Енді қатысқандарға рахмет айтамыз. 3D интро жасап жіберетін шығармын әйтеуір, достар, дұрыс істеп беремін күшті қылып. Ал енді, ей, достар, тағы да Айсбек бар, оны қоспаппын. Негізі ол екінші орында тұратын еді. Енді екінші орын блогер Алихан, екеуі тұрады негізі. Енді сол каналдарға өтеміз. Ал енді, достар, видео каналға лайк басып, тіркелеміз. Пока.